Алматы қаласында 602 сайлау учаскесі бар. Оның 473-і университет, мектеп сынды білім беру орындарында. Солардың бірі нөмірі 25-ші мектеп. Директоры учаскелік комиссия төрағасы. Комиссияда 9 комиссия мүшесі бар. Мектептен 4-теу ғана біздің мектептің жұмыскерлері. Комиссия мүшесі болғаннан кейін заявление жазады. Комиссия мүшесі болам деп. Ешкім боласын болмайсын демейді ғой. Комиссия мүшесі оған ақша төлейді. Сайлау несін жаңағы учаскесін мектептен аластау керек. Мектепке жақындатпау керек сайлау учаскесін. Мұғалім әрі азаматтық белсенді Аймен Сағидулла сайлау процесіне мұғалімдерді пайдалануға қарсы. Пікірін Аманат партиясының адамдарына да айтқан. Ол сайлау учаскелерін мектепке орналастыру білім беруге кедергі деп біледі. Білесіздер, мұғалімдерге деген қоғамның пікірі, қоғамның көзқарасы осы сайлау мәселесіне келгенде өте төмен екенін. Екінші мәселе, ең өзекті мәселе, мұғалім тек қана сабақ оқыту керек. Ол ешқандай сайлауға немесе басқа мәселелерге араласуының керек жоқ. Сайлау учаскесі мектепте болғандықтан, ол міндетті түрде мұғалімдерді, мектеп қызметкерлерін ол жұмысқа тартатыны сөзсіз. Шығыс қазақстандық мұғалім Мейіржан Темірбекте бірнеше жылдан бері осы мәселемен айналысып жүр. Былтыр қарашадағы президент сайлау кезінде мұғалімдерді сайлау учаскесі төрелігіне алып тастауды талап етіп, жергілікті мәслихатқа және сотқа да шағым жазған. Сөзінше арыз қаралмаған. Сайлау тақырыбы барлығының жауап беруден жалтаратын, қашатын тақырыптардың бірі. Енді қазір көптеген жерлерде сайлау комиссиясының құрамында педагогтар отыр. Бірақ өкінішке орай олар жаңағы олар неге орын босатпайды десе, олардың өздерінің құқығы, олардың келісімі болса болды деген сияқты жауаптар аламыз. Оқу орындарындағы учаскелерді комиссия мүшелерінің бюллетенді топтап тастап жатқаны көрінетін видео көп. Тәуелсіз бақылаушы Абзал Әмір былтырғы президент сайлауы кезінде комиссияға мүше мұғалімдердің заңсыздыққа тікелей қатысқанына куә болған. Үш бірдей комиссия мүшесінің бюллетен тастаған түсіп қалды. Сол жердің мектеп мұғалімдері жаңағы председатель сол жердің мұғалімі болды. Біреуіне ғана шара қолданды, өзара кешкісін протокол жазып, біреуін комиссиялықтан шығару жөнінде ғана не шығарды. 2020 жылдың қаңтарына күшіне енген педагог мәртебесі туралы заңда мұғалімді кәсіби міндетімен байланысы жоқ жұмысқа тартуға болмайтыны жазылған. Бірақ содан бері Қазақстанда бүкілхалықтық екі сайлау және бір референдум өтті. Орталық сайлау комиссиясы мүшесінің сөзінше, мұндай науқан кезінде ұстаздардың пайдасы зор. Елді мекендерде, ауылдық жерлерде бізде сайлау комиссияларының мүшелері болып, мұғалімдер, яғни сауаты бар азаматтар керек. Біз ол жерде механизатор, тағы басқа жаңа сауаты жеткілікті емес адамдарды біз ол жерге қоя алмаймыз. Ондай жерлерде ыңғайлы жаңағы үй-жай керек болатын болса, сол ыңғайлы мектептің ғимараты сол мына сайлау өткізу жаңағы бойынша қойылатын талаптар бар ғой, соған ғимарат келеді, яғни ыңғайлы. Сол себептен сондай жерлерде сайлау өткізіледі. Қазақстанда сайлау учаскелерінде заң жиі бұзылатыны, дауыс санауда бұрмалау көп болатыны шетелдік бақылаушылардың есебінде де жиі айтылады. Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы қазақстандық сайлаулардың бірде-бірін әділ деп бағаламаған.